Ал жақсы, құрметті келіншектер, құрдас келіншектерім, мына 8 март мерекеміз құтты болсын бәріңізге. Барлығыңызға әйел бақытын тілеймін. Үлкен ата әже болып. Біреудің несіне дейді? Маған шықты, маған. Мен туып болдым. Кім екен? Сипаттап жүр. Айгерім. Ал. Дина шықты маған, Дина! Мама, айтып қойды ғой Дина деп. Айгерім жаңа жасалды. Жоқ, нормальсіз. Түркиядан алдырттым мынандай. Ей, екеуі бір-біріне түскен болып тұр ғой, да? Ал, құтты болсын. Мана кім түсті деп сұрап алдым, шаш қиюға барғанда. Ал, маған қараң. Бері қарап жүрің. Жоқ, енді туғанды емізесің алдында. Қыздар, түсіріңізші. Айтайын. Келіп жеткен мереке құтты болсын. Тек мереке демей, іш пысқанда кездесіп тұрайық. Иә. Осылай ақ дастарханда басымыз қосылып тұра берсін. Күнде мереке бола Деніміз берсін. сау болсын, басымыз аман болсын. Үлкендер аман болсын дейміз, иә. Көрінген бала шағаның қызын қызықтап жүре берейік. Қау. Деніміз сау болсын бастысы. Көбейе беріңдер, көбейе берейік. Әумин. Точнее. Осы жылы бәрі ұл табың ал. Ұл күтіп жүргендер. Егізден табың, деші, егізден. Таяға біліп. Тұрмай мені.